Сәлем достар, қалайсыздар? Менің есімім Жоламан. Сіздермен бүгін мен орташа жылдамдық, яғни механиканың тақырыбын өтетін боламын. Сонымен бірінші орташа жылдамдық дегеніміз не нәрсе? Содан бастайын бірінші. Мысал келтірейін бір. Мысал бойынша менде мынандай мысал бар. Бір көлік айдайтын адам бар дейік, иә? Бір көлік айдайды, мынандай бір көлігі бар дейік оның. Осы көлігін ол айдайды. Так, ол көліктің жүргізушісінің жасы ол бізде 20-21 жастағы адам болсын мысалы. Ол енді адам жас болғаннан кейін кейде жылдам жүреді, кейде жай жүреді ғой. Мысалға, бастау 40 км/сағат жылдамдықпен жүрсін. 40 км/сағат жылдамдықпен жүрсін. Кейін ол жолдың жартысынан өткеннен кейін, немесе уақыттың жартысынан өткеннен кейін қандай да бір ұғым жоқ. Жалпы кейін ол жылдамдығын арттырады. 80-ге жеткізеді. 80 км/сағатқа жеткізеді. Осылай ол жылдамдығын арттырады. Қайда барады? А нүктесінен Б нүктесіне барады дейік. А нүктесінен Б нүктесіне барады. Енді тағы бір адам бар. Ол адам үлкен жастағы адам ол. Үлкен жастағы адам дейік. Үлкен жастағы адам ол жасы 50-51 жастағы адам болсыншы. 50-51 жастағы адам. Жасы. Жасы 50-51. Ол адам тұрақты түрде дейді. 60 км/сағатпен айдасын. Тұрақты түрде. Мысалы, тұрақты түрде. Өзгермейді. Сөйтеді, бір қарасаңыз, бұл жерде қызығы. Мына көзбен қарағанда, мына жас адам, яғни 20-21 жастағы адам тез жүріп жатқан сияқты көрінеді. Бірақ оның орташа жылдамдығы 60 км/сағат. Бұл айтқанда, егер екеуі А қаласынан бір уақытта шықса, Б қаласына екеуі бірдей жетеді деген сөз. Енді осының барлығын қалай деп сұрайтын болсаңыздар, біз формуламен ары физикалық тұрғыда түсіндірейік. Орташа жылдамдықтың жалпы негізгі формуласы мынау. В орта басқаша көрді. Так, В орта тең болады 2В1 көбейтілген В2 В1 қосылған В2 деп бөлінетін формасы бар. Негізгі формуланың бір түрі. Негіз бұл емес, тағы да формасы бар. Негізгі формасы мынау. В орта тең S1 қосылған S2 Т1 қосылған Т2. Міне, мынау негізгі формасы. Так, бұны бүйтіп қоршап қояйық әдемілеп. Осы форма негізгі форма. Жылдамдықта, орташа жылдамдықта. Егер сіз осыны дұрыс қолдана білсеңіз, кез келген есепті оңай шығаруға болады. Жарайды. Осы екі форма, мынау қандай форма? Мынаның аты қандай айтпақшы? Ананың аты жолдың бірінші бөлігі немесе жолдың екінші бөлігі деген сөздер айтылса, онда осы форманы оңай қолданып кетуге болады. Бірақ мынаны қашан қолданады? Мынаны көп жағдайда жолдың 3/1-ін, жолдың 3/2-ін, немесе уақыттың 4/1-ін, уақыттың 4/3-ін деген сияқты, егер уақыттың 3/1-ін деген сияқты сөздер болса, онда мына негізгі жасыл төртбұрыштың ішіндегі негізгі форманы қолданасың. Былай айтайықшы, мына бізде бірінші формула, екінші формула, иә? Қазір сөйлеген кезде біріншісін пайдаланамыз, екіншісін пайдаланамыз деп айтып отырамыз, жарай ма? Олай болса жалғастырайық. Бірінші есеп шығарайық. Ал бастайық. Автокөлік жолдың бірінші бөлігін орташа 20 км/сағат жылдамдықпен, бірінші бөлік В1 20 км/сағатпен, ал екінші бөлігін орташа 30 км/сағат жылдамдықпен В2, значит, 30-бен. Автомобильдің жол бойында орташа жылдамдығын табыңыз. Мұнда қарасаңыздар, бірінші бөлігі деген сөз бар. Екінші бөлігі деген сөз бар. Онда мен манағы В ортаның формуласын пайдаланып кетемін. В орта тең болады
2v1 көбейтілген v2 бөлінген v1 қосылған v2 деген форма пайдаланып кетеміз. Мен вам что-то не то, андай мынандай болып салады, жұрттар әдемілеп деп қисайтып. В орта тең болады 2 көбейтілген 20 көбейтілген 30 астында бөлімінде 20 қосылған 30 болады. 2 20 30-ды көбейтсек 1200 шығады. 1200-ді бөледі 50-ге 24 шығады. Ответ 24. Бірінші есеп оп-оңай шықты. Араларында андай адамдар бар ма? В-ны жылдамдықты бүйтіп салатындар бар ма? Деп салатындар бар, у сияқты болып та. Біреулер деп салады. Біреулер дейді. Біреулер жами сияқты дейді. Біреулер дейді. Түрлі варианттар бар қарап отырсаң. Жарайды, екінші есепке өтейік. Екінші есепке өтейік. Бұл бізде екінші жүргізуші уақыттың бірінші бөлігін, бірінші жартысын, уақыттың бірінші жартысын. Қараңызшы. Сізде уақыттың бірінші жартысы бар. Онда Т1 тең болады Т бөлінген 2. 60 км сағат жылдамдықпен В1 тең болады 60-ға. Жүреді. Барлық бөліктегі орташа жылдамдық В орта бар екен мұнда. В орта бар екен 65-ке тең. Жолдың екінші жарты бөлігіндегі орташа жылдамдық дейді. Жолдың екінші жарты бөлігінде В2-ні тапсыршы маған. Форманы керісінше қолданамыз. Бірақ бұл жерде енді мана форма қолданамыз ғой. Жарайды, кеттік жалғастырайық. Так, мұнда қалай болады? Мұнда андай білесіздер ме, балдар көбіне бүйтеді. Орташа жылдамдық қалай табады балдар? Анау бүйтеді ғой, 2 жылдамдық берсе, 2-ні қосып 2-ге бөлмей ма? Да, солай емес па? Сөйтіп қызыққа шығарып қойын ба? 2-ні қосып 2-ге бөл. Так, мысалы В орта тең. Бая мектепте всегда сөйтіп шығардан. В1 қосылған В2, бірде дұрыс шығады, бірде дұрыс емес шығады, бірінің 2. Так, осылай шығарсам да, онда В орта менде 65 шығу керек қой да. 65 тең. Так, В1 деген тұтқанымыз не? В1 деген тұтқанымыз 60 қосылған В2 бөлінген 2. 2-ні 65-ке математикалық тұрғыда 65-ке қарай көбейтіп жіберем. Так, ондай болса менде так қарану қойшы. 65 көбейтілген 2. 60 қосылған В2 болады. Так, 65-ке 130 азайтылған 60 тең В2. В2 сонда менде 70 па? Ответ ұса. Так, сонымен не айтпай кеттік жапсыз. Егерде уақыттың бірінші жартысы, екінші жартысы тек уақыттың, жолдың емес. Жолдың болса, манағы екінші форманы пайдаланасыздар. Ал уақыттың бірінші және екінші жартысы деп айтса, онда міне қиналмай-ақ В орта тең В1 қосылған В2 бөлінген 2-ні пайдаланасың. Уақыттың деп айтса. Ал жолдың деп айтса, мана екінші форманы пайдаланасың. Ал жалпы негізі орташа жылдамдықтың негізгі формасы ол мана бірінші формула. Көк бір неге қошақ қойдым ғой, сол формула. Так, қайда ол? Міне. Короче, негізгі. А мынау жолдың десе, а мынау бізде уақыттың десе. Түсінікті ғой? Тағы жалғастырсақ болады. Келесі есеп ол бізде автомобиль өз сапарында уақыттың 4/1 бөлігі 36 км еді. Уақыттың 4/1 бөлігі Т1 тең 4/1 Т дегенді білдіреді. 36 км сағат. В1 онда бізде 36 км сағат. 36. Қалған уақыт бөлігін дейді. Қалған уақыт бөлігін Т2 ол бізде ол 4/3 ғой. Яғни 4/3 өткен 4/3 болатын себебі 4/1 мен 4/3-ті қоссаң бізде әрине бірдің өзі шықпай ма? Онда В2 бізде бар. В2 ол бізде 54 км. В ортаны тап деп жатыр. В ортаны тап дейді. Мұнда енді негізгі формуланы пайдалану керек. Бірінші формуланы. В ортаның негізгі формуласы бар. Өзінің бірінші формуласы. Соны пайдалану керек. Әйтпесе шықпайды. S1 қосылған S2, Т1 қосылған Т2. Бізде Т1 мен Т2-ның ақпараты бар, бірақ бізде S1 мен S2-ның ақпараты жоқ. Байқап тұрған шығарсыздар.
S1 мен S2-ның ақпараты жоқ, соны толтыру керекпіз. S1 мен S2-ны қаяқтан табамыз? S1 жалпы S деген не ол бізде? S дегеніміз ол бізде так V көбейтілген Т, иә? Онда мына S1 дегеніміз не болады? V орта тең S1 дегеніміз ол бізде V1 көбейтілген Т1 ғой. S2 деп отқанымыз V2 көбейтілген Т2. Бөлімде Т1 қосылған Т2 солай тұра береді. Енді орындарына қойып көрсек. V1 деп отқанымыз 36. 36 көбейтілген Т1 деп отқанымыз 4-тен 1 Т. Қосу. V2 54 көбейтілген 4-тен 3 Т. Сият шары. Бөлімде Т1-дің орнына 4-тен 1 Т, ал Т2-ның орнына 4-тен 3 Т-ны қоям ғой. Тең. Тең. Так. Іріктейік. Мұнда 36 мен 4 қысарып кетеді, 9 қалады. Так, 54-ті 3-ке көбейтіп 4-ке бөлім. 54-ті 3-ке көбейтіп 4-ке бөлсем 40,15 шығады. Так, жазам. 9-ті қосу 40,15 Т бөлінген. Мұна екеуін қосып жіберсем ортақ бөлім беріліп тұр 4 деген. 1-ге 3 қоссам 4 болады, сонымен 1 Т қалады. Т-ның өзі қалады. Мұна екеуін қоссам 49,15 Т болады. Мұнда Т болады. Енді қысқартып жіберу керек болады маған. Давайте қысқартып жіберейік. Т мен Т қысқарып кетеді. Сонда менде 49,15 деген жауап шығады. Бұл бізде жауабында тұр екен. Тамаша. Жалғастырайық. Адам жолдың 3-тен 1 бөлігін, бұл бізде 4 жезеп екен. Адам жолдың 3-тен 1 бөлігін, жолдың 3-тен 1 бөлігі бұл қалай? S1 тең 3-тен 1 S болса, одан кейін 10 км/сағат жылдамдықпен велосипедпен дейді mesela. Велосипедпен жүріп жатыр, прикинь. V1 тең ол бізде 10 км/сағат. Ал қалған бөлігі дейді. Қалған бөлігі S2, значит ол бізде 3-тен 2 ғой. 3-тен 2 S 5 км/сағат жылдамдықпен. V2 онда бізде 5 км/сағат жылдамдық. 5 км/сағат жылдамдық. Мынаған км/сағат жылдамдық жазып, ана жазбағанға кетті. Так, сонымен жаяу жүріп өтеді. Оның барлық жолдағы орташа жылдамдығы V орта. Окей, V орта. Так, сонымен біздер білеміз жылдамдық. Орташа жылдамдықтың негізгі формасымен шығару керек мұндайларды. Өткен 3-тен 1 деген бар, басқа деген бар. S1 қосылған S2, Т1 қосылған Т2 деген формамызды аламыз. Негізге аламыз осыны. Кейіннен бізде білеміз, мына жерде Т1 жоқ, өкінішке орай. Сондықтан біз Т1-ді ауыстыруымыз керекпіз. Ал Т-ны біз былай жазуға болады, S бөлінген V деп жазсақ болады. Ондай болса V орта тең болады. Бізде S1 қосылған S2, Т1-дің орнына жазам, S1 бөлінген V1 деп жазам. Ал Т2-ның орнына жазам, Т2-ның орнына S2 бөлінген V2 деп жазам. Болды. Тең деймін ары қарай. Ары қарай орындарына қою қажет. Қояйық, ерінбейік. 3-тен 1 S. Қосу 3-тен 2 S. S1 деп отқанымыз 3-тен 1 S. Астында бөлімде V1 деп отқанымыз ол менде 10. Қосу үстінде 3-тен 2 S. Астында 5. Тең. Жалғастыра беремін осылай, да? Үстінде S шығады, өткен бәрі қосқанда S шығып кетеді. Мұна 3 астына түсіп кетеді. 30 болады, 30 S болады үстінде. Есептесім болса 30-дан S болады. Қосу 2S бөлінген 15 болады. S балдар, жатаспаңыздар. Ортақ бөлім 30-дан берем, бұл жерде. Ортақ бөлім 30-дан берем. Сонда мұнаған 2-ден берсем, S бөлінген 5S болады, бөлінген 30 болады. 30 үстіне шығып кетеді, S пен S қысқарып кетеді. Сосын бізде 6 шығады. Ответ 6. Мінекей, 4-ші есепті оп оңай шығара салдық. Келесі жалғастырсақ. 5-ші есеп. Адам жолдың алғашқы 4-тен 1 бөлігін жолдың дейді, бұл жерде S бар. S1 тең 4-тен 1 бөлігі. Так, ол кезде жылдамдығы 7 метр секунд, окей. Жалпы жүгіріп өтіп, қалған бөлігін 2 есе кеп жылдамдықпен дейді. Қалған бөлік не ол? Қалған бөлік S2 тең
төрттен үш с да. Так, бұл кезде жылдамдығы v2. Так, 3,5 деп алуға болады, бірақ біз 3,5 деп алмаймыз, өйткені бізге ондай бөлшек сан керек емес, 7 бөлінген 2 деп қалдырған дұрыс. Барлық жолдағы v ортаны тап деп жатыр. Орташа жылдамдықты табуымыз керек біз. Жарайды. Біздің негізгі формуланы қайтадан жазамыз, жалықпаймыз, оны жазудан қайта S1 қосылған S2, T1 қосылған T2 деген біздің сүйікті формуламыз бар. Осы жерден біз осы жерден v ортаның негізгі форматта бізде не жоқ? T1 жоқ қой айтпақшы. T деген жалпы не ол? T дегенді жаңа алдыңғы есепте жаздық. S бөлінген v деп айттық, Ондай болса v орта тең болады. Так, S1 қосылған S2, T1 деп отқанымыз, онда біз S1 бөлінген v1 қосылған S2 бөлінген v2. Так, енді осыны жалғастырып кетейік ары қарай. Так, мұнда қалай болады? S1 деп отқанымыз 4-1 S қосылған 4-3 S. S1 деп отқанымыз 4-1 S 7 бөлінген v1-дің орнына қосылған. S2 деп отқанымыз 4-3 S бөлінген 7 бөлінген 2. Енді бөлшектен бөлшек көбейіп кетті енді, бірақ ол жағынан қорқудың қажеті жоқ, бәрі өз-өзімен реттеліп кетеді. Так, S болады үстіңгі жағы, өткен 4-1 мен 4-3 қоссақ 4-4, ол 1 шығады. Мына 4 астына қарай түсіп кетеді. Бөліміне қарай сол кезде S бөлінген 28 болады. Қосу. Анау да тоже 2 үстіне шығып кетеді, 4 астына түсіп кетеді. 7-ге қарай сонда 28 6S болады. 6S-қа S-ті қоссақ 7S, үстінде 28S болып кетеді. Сонда 28-ді 7-ге бөлсек 4 болады. Ответ 4 болады. Тамаша. Бұл өзіміздің шыққан әдемі есебіміз 5-ші есеп. Жалғастырайық. Келесі есепке өтейік. 6-шы есеп. 6. Автомобиль бір қаладан екінші қалаға жету уақытының жартысында. Бұл жерде T1 дегеніміз ол қалай? T бөлінген 2. 60 км жылдамдықпен жүрді. Оның қозғалысының орташа жылдамдығы 65. Мұны есеп мұны болған сияқты, по идее, да? Мұны есеп болған сияқты. Міне тұр ғой. Міне екінші есеп. Неге ол 2 рет қайталанып кеткен? Шығара саласыз өздеріңіз, жарайым 6-шы есепті. Дәл сол жауап болу керек. Таба саласыздар. Өздеріңіз сынап көрсеңіздер болады. Стопқа қойып қойыңыз да, есептеп көріңіздер. 7-ші есеп шығара берейін. Пойыз жолдың бірінші ширегін, ширек деген не ол жалпы? Білесіздер ме? Ширек дегеніміз ол бізде 4-1. Яғни S1 тең 4-1 S. 60 км сағат жылдамдықпен, V1 ол бізде 60-қа тең. Бірақ барлық жолдағы орташа жылдамдыққа V орта бар мұнда. V орта бар. Ол 40-қа тең. Жолдың қалған бөлімде пойыздың жылдамдығы S2, яғни бұнда S2 бізде 4-3 S болады. Сол жердегі V2-ні табуымыз керек біз. Болды. Так, V орта біздегі жылдамдықтың формуласы S1 қосылған S2, T1 қосылған T2 деп есептеуге болады бізге. Енді мұнда сіздерге T1-дің мағынасы, мұнда T1 енді жоқ қой бізде. Сонда T1-ді немен ауыстырамыз? T-ны жалпы. T-ны немен ауыстырамыз? Ол біз S бөлінген V-мен ауыстырамыз. Қарапайым да? Олай болатын болса жазайық соған сәйкес. V орта тең S1 қосылған S2. T1 деп отқанымыз не? T1 деп отқанымыз S1 бөлінген V1 қосу S2 бөлінген V2. Тең. S1 мұнда орнына қойымыз. S1 деп отқан мұнда енді орнына қоюға келеді, но бірақ бізде бір кішкене шекілік бар. Қандай шекілік? V2 жоқ бізде. V орта бар. Сәл енді математиканың күрделенген түрі болады. T1 S1 4-1 S, S2 ол 4-3 S.
S1 деп отқанбыз 4-тен 1 S бөлінген V1 деп отқанбыз 60. Қосу S2 деп отқанбыз 4-тен 3 S бөлінген V2-нің өзі. Жалғастырайық осыны. Тең үсті S болады, алма. Мұнда 4 астына қарай түсіп кетсе, S бөлінген 240 болады. Қосылған 4V2 3S болады да. Так, мынаған ортақ бөлім негізі мына жерде бар 240 деп жазбай, 240 деп жазбай. Мұнда негізі былай жазған дұрыс сияқты мен ойымша. 60 4 көбейтілген 60 деп жазған дұрыс сияқты. Неге десеңіздер, ортақ бөлім беру өте оңай болады. Ортақ бөлім беру оңай болады. Мысалы, мынаған 60 жетпей тұр, сондықтан 60-тан берсең болады. Мысалы, мынаған V2-ден берсең болады. Вот, сонда кішкене түсініктілік болады да. S бөлінген, так, мұнда ортақ бөлім, так, 4 көбейтілген 60 көбейтілген V2 үстінде, так, S көбейтілген V2 қосылған 180 S болады. Мінекей. Енді осыны алып, біз енді таза бетке өтейік, жаңа бетке. Өйткені бізде қазір V ортаның мәні бар. Соған теңестіреміз. V ортаның мәні 40 бізде. Так, 40 тең не бар мұнда? S бар. Так, S көбейтілген V2. Енді памятім нашарлау енді менің. Сондықтан кешіресіздер. 180 бөлінген S. Астында 4 көбейтілген 60 көбейтілген V2. Кешіресіздер. 40 тең 4 көбейтілген 60 көбейтілген V2 көбейтілген S. Астында S сыртқа шығарып жүрсек, V2 қосылған 180 болады. S пен S қысқарып өтеді. Бұлай қарай математикалық тұрғыда 40-қа қарай көбейтіп жібереміз. Сонда бізде 40 көбейтілген V2 қосылған 180 тең 4 көбейтілген 60 көбейтілген V2 болады. 4 пен 4 қысқарып кетеді, 0 мен 0 қысқарып кетеді. V2 қосылған 180 тең 6 көбейтілген V2 болады. V2 мына жаққа өтіп кетеді, сонда 180 тең 5 V2 болады. V2-ні табу үшін істеймін мен. V2-ні табу үшін 180-ді 5-ке бөлемін. 180-ді 5-ке бөлсем, менде ол 45. Өтірік айтам. 180-ді 5-ке бөлсек қанша болады? Бұл бізде 36 болу керек. Жауап бар ма? 36 бар екен. С жауабы, С жауабы бізде 36 километр сағат екен. Мінекей біздің есебіміз шықты. Ары жалғастырайық. Автомобиль жолдың бірінші жартысын, ол мұнда жолдың бірінші жартысы S1 тең. Так, S бөлінген 2. 72 км сағат. V1, онда 72. Екінші жартысын S2. Ол бізде S бөлінген 2. 30 метр секундпен. Мұнда километр сағатпен. Мұнда метр секундпен. 30 метр секундпен. Мұнда километр сағатты метр секундқа айналдырып білетін балдар бар ма арамызда? Қалай айналдырады, білесіздер ма? Километр сағатты метр секунд. Әрине 3/6-ға бөлесіздер. Ол бізде 20 метр секунд. Енді жолдың жартысы болғандықтан, біз оны V ортта, манағы біздің екінші формамен шығарамыз. Ол 2 көбейтілген 20 көбейтілген 30 бөлінген 20 қосылған 30. Мұнда тоже, мана бірінші есептің басқаша форматтағы түрі екен. Мұнда 24 шығады. Өткен 1200-1200 көрсең 24 шығады. Мана бірінші есептің басқаша форматта. Қандай форматта? Километр сағатпен, метр секундпен түрлендіріп берген екен. Мінекей, жалпы орташа жылдамдыққа қатысты есептердің барлық түрлері осындай. Қиыны бар, оңайы бар, бәрін көрсетуге тырыстым, қолдан келгенше. Егер де өздеріңізде орташа жылдамдыққа сұрақтар болса, мен қазір астына Telegram каналымды қалдырам, соған жазыңыздар. Сол жерде сіздерге
сұрақтарға жауап беретін боламын. Физикадан сұрақтарыңыз болса. Сонымен мен толықтай бұл сабақты аяқтаймын. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Тағы да сабақтар көргіңіз келсе, менің каналыма жазылып кетіңіздер. Сіздер үшін есептеп көрсетуге дайынмын. Әрбір қазақ баласы физикадан жақсы ұпай алуға көмектессе, мен үшін ол үлкен мәртебе. Барлықтарыңызға рахмет, сәттілік.